Все, готовы? Игрока! Игорек! Меня слышно? Раз, два. Все. А сверху нельзя. Мик, другой, я крупный. Өзіміз ғой. Қайырлы кеш, эфирде өзіміз ғой. Араға апта салып сіздермен қайта жүздесіп жатырмыз. Бүгін бізде қонақта барлығымызға белгілі танымал миллион командасы. Миллион. Бізден де. Қолдап келгендеріңізге, қабыл алғандарыңызға рахмет. Өйткені көп жерлерге бара бермейді. Бұл жігіттер бізді көріп келіпті. Өзіміздің үзеңгілес тұрғы деп. Иә, сіздерге енді отказ бере алмадық. Ақша берші. Өздеріңше болып қалды ғой демесіңдер. Сізді дегізіп па? Сөйтпесін деп. Анау біз осы жайдарманды алғаш бастап жүрген кезде Анар деген әпкеміз болды Шымкенттен. Сол біздің жездуха басталмай тұрып әпше сериалына демеушілік жасап, сол кісінің құрметіне қойылған. Енді оны қайыз айта жатарым. Бізден жаңағыдай қолымыздан жетектеп, сол жергілікті каналдар Шымкентте Айғақ, Отырар, ШТБ, Шымкент, Қазақстан деген өстіп отырамыз енді. Өлмеген жерді көрсіңдер ғой. Андай ғой. Сондай азан да ғой. Азаны мен басынан өткен қызық оқиғаңды айтып кетті. Өзің әбіржіп, қап қарауы бүйтіп, қаяқтан қызық болады сенің өмірің? Бүйтіп отырамыз ана. Қиыншылықты айтады ғой. Иә. Сәл бүйткіміз келеді енді ана. Тікелей эфир ғой, бәрі азанмен. Мұз болып кәдімгі Нұрғалидің үсіп жанып аталарымызды ұқсап жауап беріп сөйтіп деп отыратын дейік бұл енді өзіміз ғой бағдарламасы кішкентай бүйтіпсодан ол жақта берілетін және 15-20 минут па иә сондай сондай бірдің басын айтсаң екіншісін арасын ауырай жібереді азанда отырмыз сөйтіп те осындай жүргізуші ханым айтады енді сіздер қазір жайдарман саласында жүрсіздер кез келген жерде ұйқысынан тұрғызса әзіл ойнап кете беретіндей сен тұр мен атайын деп жүрсіңдер жалындап кән бір әзіл болса дейді ғой қандай әзіл ойнаймыз иә қандай әзіл енді тікелей эфир ғой біліп отыр мыналар да бүйте мен қараймын ғой бұлар ары қарай мына жаққа қараймын мына ары қарай еще қолымызда мынандай микрофон бар ғой біздің ше мынандай өстіп отырып сұхбат беріп жатырмыз сөйтемін де менің ойыма ана әзіл келеді бір маусым ашарда ойнағанбыз журналистер туралы журналистердің басында көптеген жағдайда осындай жағдай болады дейді дегенді ойнайық та деймін ғой ше қайсы мына сорлар есіне түспейді ғой маған хабарласай дейді ғой мен андай уже мен сөйтемін да кім хабарлау керек оны ерболат мақсат хабарлау керек иә мақсат хабарлау керек сөйтеді да мына деймін да микрофон бере саламын ғой бұл арамы жай микрофон сонымен сөйттік та бір кезде оны іздеп тауып алсаңыздар болады не деп қойып жіберсеңіздер мен хабарладым бірақ сонымен бір бәле қылып хабарлады сөйтіп ойнатып берген түнгі студия ма сол бір әзілді жарты сағаттай ғана өте одан кейін да бара салып сұрайын азанымен бізден ондай әзіл қағытпа қалжың сұрамаңыздар сіздердің жоспарлап жатқан бұйырса алдағы уақытта болатын 15 ақпаннан бастап фильмдеріңіз туралы жездуха құтты болсын жігіттер біріншіден темірді қызған кезінде соқ қазір қызып жатқан кезі сол туралы айта кетейік ютуб сериалы басталды содан көрермен көзі нөлден басталды той түсіретін ағаларымызға барып өтініш түсіріп беріңіздерші кейін байып кетіп жатсақ әйтеуір бір ақшаларыңызды берерміз деп тегін сол кезде енді бұл жерде біздің биыл 2024 болған болса біз 2013-те құралған екенбіз 10 жылдан кейінгі биыл біздің 10 жылдығымыз айтпақшы жақсы бірден бастадыңыз ба не айтып жоқ сол 10 жылдан кейінгі енді нәтижеміз болып тұр ғой бұл үлкен кино деген өте қуанып жатырмыз сол біз негізі 2019-ға дейін 2016-тан бастадық қой квнді 2013-тен бастап жалпы квн ойнадық 2021-де чемпион болдық бірақ 2019 жылы әпше деген сериалмен таныла бастадық оны анар талғатқызы деген әпкеміз өзі бастап түсіріп берген болатын содан кейін 2021-де жездухан түсірдік содан кейін кейін келе үлкен кинолар қаптап кеткен екен бізден де сұрай бастады көрермендеріміз неге сендер үлкен кино түсірмейсіңдер лайықтысыңдар ғой өздерің көрермендерің бар дегеннен кейін бірақ бір жағынан қорықтық біздің көрермендер ютубта тегін дүние көріп қалған ертең кинотеатрға бару қалай болады екен деген сияқты қорқыныш та болды бірақ соған қарамастан біз түсіріп бастап кеттік енді құдай қаласа жақында шығады нәтижесін бірге көре жатамыз халық сұрағасын түсірдік сұрамаса да түсіріп жатқандар бар ғой сондықтан көрермендер біз сіздерге сеніп түсірдік так что 15 ақпан күтеміз қазір сіздердің сол жездуха сериалы ол 49 бөліммен тоқтады иә иә бұл 50-сі
Соңғысы. Соңғы серия кинотеатрда. Одан кейін жоқ болды, я жүздуха сериал. Жоқ, бітті. Одан кейін. Тас қараңғы. Одан кейін, я, тоқтайды жүздуха. Тоқтамаса өмен. Ой, шашыма қарып кетті. Орамал дастан байқалмай. Мен мысалы қимаймын. Мен үйткен менде повторда мен әрбір секунд сайын повтор әкелемін ғой. Ананы қосып қоямыз. Білмеймін, атмосферасы ма. Қимаймын дегеннен шығады. Өткенде 49-шы серияны түсіріп жатырмыз. Осы НТК ұжымы келіп, ревью жаңалықтарынан сұхбат бердік. Кәдімгідей қимаймыз ана сериал соңғысы ма уже. Ондай сезім менде жайдарманмен қоштасқан кезде болған. Мә, бітті ма не, болды ма не сонда дейтін нәрсе. Одан кейін кеше сериалдың соңында болды. Кешкісінен сериал бітті, съемка бітті, бірандай. Қанша жыл жүрген қызыммен айырылысып кеткен сияқты болып, не істеп жатыр екен деген сияқты нәрсе болды. Сондай сәл настроение болмайды. Еще 50-ші бөлімді түсіріп қойғанбыз. 49 енді ең соңғы бөлім болып тұр ғой біз үшін. Кешке өзі күнмен таласып түсіріп жатырмыз. Бір кезде 5-ші этаждың төбесінде далада тау жақта түсіріп жатқанбыз. Осы жерлер Нышанбекке қарасып кетті ғой. Былай ғой. Дейді. Нышанбек қазір келеміз оған. Жалпы сол күні болды, бітті 49 соңғы серия деп айтады. Айта көп айтып кеттік, ә? Анау жақсы сөйле деген әңгіме шынымен ғой. Бітті болды дей бердік та. Қас қарая күн батты. Бір жақта бір заброшенный здание бар екен. Бұрын бір псих больница болған, кейін военный бірдеңе болған. 4-ші этажында түсіріп жатырмыз, тауға қарама-қарсы әдемі локацияда. Сөйтіп қатты қараңғы болып кетті ненің іші. 4-ші этаждан түсіп келе жатырмыз да. Келе жатырмыз. Бұлар мына телефон шұқылап келе жатыр. Бітті болды деп келе жатырмыз. Уже алдында мынадай тепешек жоқ. Лифтінің орны ғой. Лифтіні алып тастаған енді ескі здание. Ары қарай құласа болды. Бітті точно. Бітті болып тұр. Сонымен бүйтіп кетіп тұрады да. Уже аяғының ұшы ары қарай өзіңіз айтыңыз. Бір қадам қалды ғой короче. Ойбай. Бір қадам қалған кезде мен еще біреуге бір нәрсе болып қалмаса болар еді деп жүрмін ғой. Алдында көріп кеттік ол жерде. Қандай қыздарға айтқан абайлаңдаршы. Басайын деп отырмын. Деп телефонды алып қарап үлгердім ғой. Денем ду ете қалды. Ең патологияны айтайын да сіздерге. Мен содан 2-3 сағат бұрын историяма бүгін Мансардың жездухадағы соңғы күні деп салғанмын ғой еще. Ана шошып кеттім ғой ананы не деген ситуациядан кейін ше еще ертесіне Дубайға кетуім керек. Дубай отказ ана жерде. Бір жағынан ана жақта құлап кетсем енді білмеймін сау қалам ба қалмаймын ба үлкен алла сақтап. Жақсы сөйле болмаса үнеме деген. Сіздердің трейлеріңізде бір нені байқап қалдым да сахнаны арақ ішетін жаңағы бейіттің басында иә сол қалай болды сізге сол сахна мә қызық болды қорқынышты болды ма бірақ енді ол кісілердің мазараты деген четкий жерде орналасқан жағдай бергің келеді ана жерде богатый жерде ма ар жағында табиғат видногор күшті ма көркім бекшер әдемі еще бас жағына мынандай стол қойып қойған ішеді екен мен білмеймін ғой енді нәрселер сахна біз енді мазарат мола десе кішкене андай құрмет көзбен кішкене өйтіп қараймыз ғой иә ондай әшейін кіруге болмайды деген секілді ішінде біздің балдар айдақтады ғой кәдімгі камера мына жаққа қойыңдар свет бірдеңе е жұмысымызды істеп жатырмыз ғой сонымен жаңағы апамен сахнам бар сол жақта орыс апамен мен дос болып кетемін сөйтіп жүр деп күйеуінің басын алып барады мені сөйтіп сөйлеседі ғой енді олар білмеймін біздің қазақтарда ондай қарап алып сөйлесе ма сөйлеспей ма жаңағы ана кісілер осындай осындай деп күйеуіне айтып отчет беріп па иә қанат шымкенттен көшіп келді деп күйеуіне айтып жатады күйеуі иә енді жерде жатыр ғой енді ойлашы күйеуінің астында шықты енді ассалаумағалейкум деп қоямын ғой енді андай бір қиялданып сол кісі ұқсап киноларға сәттілік сөйтіп отырып жаңағы құяды екен сөйтіп іштік енді әзіл бойынша іштік болған ішкен жоқпын ондай су шығар иә су ғой бұл жерде ішкен қалай болады екен деп енді су шығар бұл жерде ішкен қалай болады екен деп сондай күлкі жағы болды кішкене бірақ орыс апа күшті ойнады Астана қаласынан келді театрдан 80-ге таяп қалған апа мә өте күшті біз енді сценарий жазған кезде кәдімгі осындай жастағы апа болса екен мынандай болса екен дедік осы кастинг директорлеріне алтынайға барлығына рахмет тура ойымыздағы адамдардың бәрін әкеп енді сценарий жазған кезде сүйрет дейсің ғой мынандай болса мынандай болса деп кәдімгі тура сондай құдай өзі қалап көктен сұрағанымызды жерден беріп бәрін реттеп берді бірақ өткенде посттың астында комментарияны оқып қалдық бір белгілі актер ағамыз сіздерге бір ренішін жазып жатыр екен Нышанбек ағамыз Нышанбек ағаларыңыз киноларыңды түсіріп алып соңында чертский тірліктерің болмады негізі деп қалды біз енді бұл үлкен кинода
ана колма кол бермейди экенсиң го акша биз ойлаганбыз го ана осындай акчабызды алып алабыз да Нишанбек ага сизге нама аңыз сизге мына он продюсерге тапшырады экенсин ол договор мен үлкен шарба экен сүйт бүкүл акчабыз сол аткаруучу продюсерге тапшырдык солар эсептешет баары мен биз кейиз берген я берилген дейт энди ондай телефонун алып осындай сөйлөсөйүк жигитче десек анан айтат мынаны айтат коя бериңдерчи бир жерлериңе тыгып коюңдар акчаларыңды бирок биздин аңгемеден качабы бизде башында биз азил деп ойлогонбуз энди актер болгон сиз ойлоп жүрмүз сөйтсөк энди биздин тараптан берилди бирок акча бирок энди продюсерлер бир неге өздөрүнүн арасында бир сондай нерсе болмосо бирок энди продюсерлер бердик деп отур агабызды бирок жолугуп сөйлөшпөө керек го бир э бул нерсе бирок өмүрдө катты сыйласып кеткен болотунбуз кинодо эми мүмкүн бирөөлөр айынтты ма бирдеңе деди ма биз тууралуу мүмкүн кичкене бул кишинин ролу соншалыкты ол жерде үлкен болду ма ролу ма иә иә экинчи пландагы дейм ма актер сондай актерлордун бири болду мен трейлерден байкаган жок сыяктымын или ойбой соган да ренжиди ау бир коспопсуңдар мени трейлерде адам бәсе мен ойладым неге жазды экен деп эмне катысы бар деп сосын барып бир жанагыдай тусада әңгіме жүріп жатыр жанагыдай ой жайдарманшылар мен олар актер емес олар иә сол съемка барысында да сондай бир типа бізді мойындағысы келмейтін сондай оқымаған тоқымағансыңдар сендер ондай көзқарас даладан келгенсіңдер көшеден қосыла салғансыңдар жалаң пұт иә біз енді өркі өнерге әркімнің бар таласы ол шіли мынау ғана неғысын деген жоқ кешегі әміре аталарымызда парижге барып күллі қазақ таң қалдыру дипломы бар адам емес қой бар екен ғой десе сондықтан сонда құдайдың берген талантымен қай жерге барса да ол шабуға болады ғой енді ондай көзқараспен жүріп кинода түскенде бір ыңғайсыз нелер болған шығар сезімдер енді адам көзі тесіп жібереді ғой көзқарасы жоқ бірақ енді просто оқыған адаммен мынау актер соны оқымағаннан кейін бәрібір несі білінеді білімдінің аты білімді оқығанның аты оқыған ол кісінікілерді де жоққа шығармаймыз дегенмен бір біріміздің просто бізді жаңағыдай қақпау ғой иә менсінбеушілікті доғару керек және де бізді ерігіп жүрген жоқпыз ғой бізде алға қарай ұмтылып ізденеміз деген сияқты ғой бізде адамбыз оқымасақ та әйтеуір мен ол кісілерге айтамын бізде жайдарман деген жайдарман деген дүние бар білесіздер ғой жайдарманшы деген жүргүзүүчү де кылады стендапер де кылады биши де әнчи де сценарист де режиссер де сондуктан жайдарманчылар менен көп ойномаңыз жайдарман тууралуу жалпы мансардын бир видеосун көргөн едик сол тууралуу кийинирээк әңгүме өрбітетін боламыз қазір бізде арнамызда шағын жарнама содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз Біз жарнамадан оралдық, бізде қонақта миллионның жігіттері. Біздер алдық. Нақтырақ айтқанда, Мансар, Қанат, Мақсат, Ерболат қана ортамызда. Ерболат бүгін диванға сыймайтынын біліп, арт жақта жатыр. Ерболат шық. Гайден сейтін ақ қолады. Біз жаңа бірінші бөлімнің соңын жайдарман туралы айттық қой. Жайбатылда болған оқиға туралы. Сіз бір видео салып өшіріп тастадыңыз, Мансар. Неге? Қандай видео? Қандай? Кандай ойбой кандай мен салдым ба не дейтін ба андайшы біз жайбатылды үйде көрген кезде сол видеоны сосын шыққан кезде белгілі бір бөлігін қиып алып тастаған екен эфирден содан кейін сіздің ренішіңіз неге қиып тастайсыңдар үйтетін болса ойнамай ақ қояйық конкретно деген келгенді ғой примерно иә дегенім рас иә бала өзі болғанда келін өзі келгендей болып қалған десеңізші жоқ енді былай ғой ол жерде қанатжан отқа алмай құй ма иә ол жерде бізге негізі мен жайдарманға ешқашан өкпелей алмаймын просто өзімнің пікірімді айттым да соншама еңбекті неге құртты екен деп ше мен именно есен ағаға ренжімеймін өйткені бізді осылай дәрежеге жеткізген әуелі алла содан кейінгі кісілердің біреуі сол кісі өздері шоу жасаңдар деді біз шоу жасадық күлдірдік негізі жайдарманда біз редактор ағаларымыз бізге риза болатын жері біз ешқандай шағым білдірмейтінбіз ғой бұрын соңды біз бірінші шығарса да ең соңғы шығарса да разница жоқтығын негізі бірінші шығарса ол адамға сәл обидно жайдарманда білесіздер андай бір онша емес командалар бірінші шығарып қояды да просто ашып бере салыңдаршы халықты үйретіп деген сияқты біз соған қарамастан жыртып айырып беретінбіз ғой сол үшін жақсы көретін енді бір ақ рет өмірімде айтып көрген болатынмын ғой жаңағыдай осындай қылып айттым соның өзі жаман кетіп қалды да бір жағынан қырқылған да дұрыс болған шығар осы жерде әңгіме қылып отырмыз ғой дубайға барып келдіңіздер бұл жаңағы фильмнен кейін өздеріңізге жариялаған демалыс демалыс иә шар оны айтасың ғой дубайда бір кісілер сағат алды оған жай жай иә сіз дұрыс айтасыз оған жай жай келе жатырмыз ол қайсы екен деп былай басып па өстіп бұл сағатты неше сомға алдыңыз сом демейді ғой жақ дирхам неше дирхам
Мен билейм, доллар, мен дирхам деген кат, мен кайсы? Теңге мен айта салыңыз. 2,5 миллион калды го. 2,5 миллион теңгеге? Иә. Сагат алды. Айтып айтып берген. Ойлаш. Бул ойман. Ойлаш. Мактаншак бир бале. Негизинде иә. Сиз айткан жоксуз го, Канат Мансар айта салды. Иә, 2,5 миллион деген сагат алды кино. Казакстанга келип, 3000 теңгеге мен свитер алды. Карапайымдылыгы. Ашан дұрыс жарамайтынын көрүнүп тур. Өзү 2,5 миллион. Но не мо? А? Бул Louis Vuitton сагат. Bunu короче аккаунтын коса алмай атыр даган. Эле. Жок, коскан ғой. Коскан. Ано негизи. Жокта коскан кайтан чыгарбаган. Сөйтүп саат көрсөтпөймөгөз. Өзүмчө кулап отурдум да. Сөйтүп куртуп алдым. Баса берген катаң ядым. Аккаунтын чыгып кеттин. Her böyle şıklay bergen. Endi kayta Dubai'ga barı görüp koptu. Jok. Sağatsızda Dubai mani dedin mi? Anday narsa. Başka şıklıştın alma. Akırgı skin indi aqta dedim. Endi nesi var eken? Ne artıqlar var? Bär bir waqt körsetin jar ya bawur. Wow. Zvanda aniz osılay jana. Osusuna qızıq. Pintoda dön zakaz berip sana jaqtım. Kile eski jaqtım. Oy akengdir. Sağatta qalmaysın. Bul endi kaz qaramsız bo jurmaz? iCloud bolmay? Men qolum tiymey jur. Dubai'ga баруга колун тимей жүр дедим. 15 жакпаны кинодон кийин. Аджапар татем косуп берген мага, сол кисин күтчүн. Башка ким не алды? Сол кисин кисе косуп бер. Башка Мансар жоголткандай сезем. Не болду? Мен сал сондай нем бар да. Жоопсуздугуңуз. Ол не? Бала кезден билем го, бирге өскөмүз. Бул бала кезден бар бул касиет буда. Мен канча сол нерсени түшүндү экен. Табигатында гана калатынбыз. Неге ыктыяттамайсың? Неге жесиң чыкты бирдеңе? Соган талай ырсып калып, кийин мен уже үйрөнө баштадым. Көңүл бөлмөй колган болду жындамай. Сиз үйрөнүп атасызбы? Ана коймайбы бирок да конца. Ашуланбайтын болдум. Мектеп кезимизде кетип баратабыз го. Уже үй жака жакындаган кезде кийде мен аркама өтөдү го бул. Мен аркама өтүп, мен аркамда сумка бар экен билет да. Мен кан. Короче, Татып осонда сумканы биз 2 километр жүрүп барабыз үйгө дейін. Кай жерге барам бир затымды калдырам го. Кайсы силерге звондайм. Очки тагы. Ошол эле ишканага силерге звондайм го. Очки бирдеңе дегендер бүлдү. Э, ол энди. Сондай мен бар. Не жоголттуңуз? Дубайда. Басы достарын жоголткан жок бауыр. Не болду? Керип аткан. Сейчас кош Мерседес алам гарендага. Аха. Өзүмдүн казак агаларым бизген Кудай сактап калды. Сонун килтин Сафариде жоголтуп алганча. Сафариде кумда. Тауып көр. Энди ол сумкада, калтада, кайда? Калтада. Калтамда болгон го. Калтаңызда точно. Калтага салынды экен. Бир эсинде бар айтыр, келинчегиме берген жакты болгон. Өзүңүз кетип калдыңбы? Конагы келип келинчегим менен килти берчи дейм го. Кандай кат? Деп ол да алмаган жакты. Жолаткан жок короче болчу. Берген эм го жага деп бир кезде жок сен берген жоксун деди короче. Сөйтти да короче мен берген жок кылып чыгарды ол соңундачы. Берген берүүмдөн мүмкүнчө оттумба, отулдумба деп. Мен оттумба, отулдумба сөйтип кылтын жоголтуп алдым. Мен соган азыр 2000 доллар сурап атыр. Сон кылтын истетип. Оо, ещё комбат. Ещё ол қазір Мерседес паркингте тұр да. Айдалмай тұр. Ещё оны көтеріп апарып заводқа апарым керек, Мерседес заводқа. Ойбай. Сөйтіп сол жерден шығарып береді. Ол өзін дубликат келтіре болмайды ма? Жоқ, бізге Дубайға бармайды. Жоқ, тұрған маркер ғой, сол Дубайдағы ағалар. Сөйтіп, енді кілт жоғалтып алмайын деп сумка алмайын ба, анандай тағып жүреді. Барсетке да. Сөйтіп дағыны. Кеше бир бағдарламаға барғанда сумкамды жоғалтып алдым. Сен звондаймын ғой, сумкамды тауып беріңдерші ана жақта. Сөйтіп ертең әбетте звондар еді. Ертесінде әбетте звондаймын, короче, сумкам бар ма десем, жоқ, полный іздеп шықты деді. Бар, машинаның артында ашып қойдым, машинада отыр екен. Қанат, мақсат сіздерден сұрайын деген. Ербол, иә. Той қашан дейсіз ғой? Той қашан деп тұрмын. Тойдың алдында. Кинодан кейін деп бәрін киноға тағай бердің. Кинода көресіздер десе. Той қашан демекші, иә. Жақындан алып. Тапшан істейтіндер бар ғой, ворота сондай істейтіндер. Бір таныс аға бар еді, Қанат, қазір материалдар, темірлер арзан болып жатыр, ауылдағы үйге жақсы бір тапшан істетіп қойсай деді да. Бір реклама қылсаң, соны мамаға жаз, мама ана үйдің арасында дәу тапшан істетейік та дедім да, қанша өлшеп жіберіңізші маған дедім да. Сөйтсем, тапшан емес, бізге келін керек. Сол тапшанға жатқызатын келін керек. Не аламыз тапшанды дейді ғой. Сонымен сонда үйге де барамын, отырамын жайлап, уже бір күн қалсырасу ары бері, екінші күн жайлап дастархан басында. Ай, сен не алмайсың ба деп. Қанаттың бабасы бізден сұрайды ғой,
ana birimen kirem ay özü. Barmadı. Ben sağlığa bär dursun ba dep. Үйленсең деш, кашан үйленесиңдер деп. Насип болган күн. Миллион командасының 15-ші ақпаннан бастап кинотеатрда берілетін Жездуха фильмінің фильмі жайлы алматылық жұртшылық не біледі екен? Жалпы сіздерді білем екен, блиц опрос жасаған болатынбыз. Соны көрсек. Жездуха деген сериал туралы естулерің бар ма? Е, бар. Жоқ, көрмедім. Сол көргім келмей кетті оны. Екі айда немесе айна біреді өте жиі шығады да сол жиі емес сиректең сирек иә кім ұнайды кімнің ойыны көбірек ұнайды Жездуханың ойыны үйсіз Айжамалдікі бұл жерде Айжамалдікі сол басты рөл жері ұнатын басты рөл Қалдыбек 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 Талқанбаев деген әншіні білемін Қалдыбек деген Жездуханы білмеймін ана сары бір бала бар еді ғой шынымен әрі денелі Қай фразасы есімде қатты қалып кеткен. Айта бер, боқтауға бізде болады. Бұрыла деймін. Күбігірек, күбігірек деген орам емес пе? Өте күбігірек тұра береді. Айжамал десе, Айжамал кетсін. Мансар не ғой? Неге Мансар? Мансар ролі қызық ойнайды. Мансардың қандай хит фразасын білесің? Оны білмеймін, есімде жоқ, қашан көрдім. Сараньо, камсамида деген бұрын екеуіміз білесіз. Командада, миллион командасында сендерге кім көбірек ұнайды? Қанат шығарар, приколдар өтеді. Маған тоже қанат. Ойбай. Мақсат қағанды. Қазір сені қанат пен мақсат көріп отыр. Қандай сұрақ қояр едің? Не сұрағың келеді? Сенің сұрақ қояйын еді. Не керек? Не дейді? Не керек маған? Қандай осы сияқты жобалар болады ма деген? Жұмыс қаласың ба дейді? Мысалға, осы толық метраж кино бойтып, бір түрі болады ғой тағы да кино түсіріп тағы көргіміз келеді экраннан шықпаса деген рахмет молодец экраннан кетіп қалмаса мүлдем иә қосылып қосылып бұл бургер жасақ па деп отырғанбыз жұмыс қаласыздар ма дейді сосын тағы жобалар бола ма осындай міне жақсы күшті екен әдемі мінене иә күшті Қазір мысалы тек осыған ғана акцент қойып отырсыздар ма басқа бір әлде уже болашаққа жоспар бар ма бір нәрсе айтамыз ба? Фильммен тоқтап тұрсыздар ма? Фильмнен кейін ойлар бар андай бірақ фильмнің көрсеткішіне байланысты. Бірақ бір 2-3 ай, 4 ай демаларымыз бар. Жоқ, мынандай нәрсе шығарамыз деп айтпай қойыңыз. Сразу жарып шығамыз Құдай. Енді ойластырамыз. Біз енді походу кете беретін адамдармыз ғой. Иә. Ал бірдеңе шығар. Мысалға бәрібір пландағанымен болмайды ғой. Аллаһ тағала қалай бұйырады, солай болады ғой. Біз осыдан кейін мынандай проект дайындап отырмыз ғой. Вообще потолок болып отырмыз. Сөйткендерді шықпай қала береді ғой. Иә. Жақында жаңа жоба дейді. Бұйырғанын көресің ғой, көресің. Иә. Жалпы өте күшті сұхбат болды. Иә. Жігіттер, иә, өте күшті. Отырғанда бірақ өзіміз ғой десе өзіміз екен. Мынандай еркін бағдарлама көрмеппін. Біздің миллион болып, топ болып, құрылғалы бері бізге тілектес, ниеттес болып келе жатқан көрермендерге Жездуха сериалын тілекші болып трендке шығарып жүрген көрермендерге елеп ескеріп осылай бізді шақырған ұжымдастарға өздеріңізге әріптестерге ұшан теңіз алғысымызды білдіреміз осы сәтті пайдалана отырып 15 ақпан Қазақстанның барлық кинотеатрларында Жездуха сериалының соңғы сериясын көруге шақырамыз иә және де бір нәрсе ескертіп кете салайын Жездуханың 20-ші бөлімі яғни кинотеатрға шығатын үлкен киномыз ютубқа шықпайды А, YouTube-қа шықпайды. Вообще, мүлдем, иә, сондай өзіміз. Тек кинотеатр шығады. Дұрыс. Деген шешім қабылдадық. Өте дұрыс. YouTube-тан көресіз ғой, демеңіздер. Келіп қолданыңыздар. Еркекше YouTube сосын, иә, ана Telegram-ға ұрлап сататындар бар ғой. Сонда жаңа. Оған зан шықты негізінде. Егер сондай адамдар болса, ниеттегі адамдар болса, ол мошенничество, ол дейтін әдемі заң. Иә, біз шынымен сотта. Туылмай жатқан бұзауға таласып жатқан адам болса, кеше 2-3 Telegram-нан біреулер жібереді маған. Біздің фильм шыққан жоқ әлі. Біздің аблучыны қойған шықты дегенде біздің үш серияны қосса өзі бір фильм ғой үш сериямызды қосқанда салып жіберген соң ол ай сайын шығып жатыр көрерменнің есінен шықпаған ол қай сериясы екен новый мачота деп миллион адам көріп тастаған уже сондайлар ондай біреудің жұмысын ақысын жеп еңбексіз ақша табу деген ол өте үлкен ауыр сұрау болады білемін мен мақсатым әрине әрине бәрі жауап береді сіз кімге барсыз ғой деп әрине әрине бар ғой деп сондықтан да бір бірімізді қолдайық бағалайық артық кем аз кем артық әңгімелер болып жатса кешіріммен қарайсыздар себебі бұл өзіміз ғой иә өзіміз оған сондай әңгіме айтып отырмыз қымбат көрермен біз осымен өзіміз ғой бағдарламасының кезекті шығарылымын миллион командасымен аяқтаймыз келесі кездескенше сау болыңыздар Thank you.
Өзіміз ғой.